Сәлеметсіз. Физика 11-ші сынып. Сабақтың тақырыбы қайталау. Кванттық физика. Сабақтың мақсаты. Оқушылардың тарау бойынша алған білімдерін еске түсіру, қайталау, жүйелеу, қорытындылау. Кванттық физика молекулалар мен атомдардың құрылысын, қасиеттерін, қозғалысын және микробөлшектердің өзара әсерлесуін зерттейтін физиканың бөлімі. Люминесценция. Видеоға назар аударайық. Люминесценция деген не деген сұрақ қойылғанда, көп адамдар люминесцентті газ разрядтық шамдарды есіне алады. Шынында да бұл осы физикалық құбылыстың, әсіресе фотолюминесценцияның ең танымал қолданысының бірі. Шыны түтіктерде электр разрядымен қозған ультракүлгін аумақта сәулеленетін сынап буы бар. Түтік қабырғаларына жағылған бүркеу люминофор. Ол ультракүлгінді адам көзіне көрінетін сәулеленуге айналдырады. Люминофор түріне байланысты жарқырау түсі әртүрлі болады. Бұл шамдардың тек салқын, жылы жарықпен ғана емес, басқа қызыл, көк сияқты түстермен жарықтануына мүмкіндік береді. Көрінетін жарық аумағындағы қыздыру шамдарын озатын, кейінгі кезде шыққан қуат үнемдейтін шамдар қатты күшейтілген люминесцентті шамдар. Люминесценция дененің спонтанды сәулеленуі, ұзақтығы жарық толқындарының периодынан айтарлықтай асатын, дененің берілген температурада жылулық сәулеленуінен артық сәулелену. Жарық толқындарының периоды 10-15 дәрежеде, ал люминесценцияның ұзақтығы минимум 10-10 дәрежедегі секунд. Радиолюминесценция туралы мәліметтер. Катода люминесценция. Осы люминесценция түрі электрондық сәулелік түтіктер негізін құрайды. Люминофор электрон шоғыры әсерінен жарқырайтын экранды бүркейтін люминофор. Рентгена люминесценция мысалы флюорография жүргізілгенде қолданылады. Люминоформен бүркелген экран рентген сәулелерінің әсерінен жарқырайды. Айтылып кеткен люминесценция түрлерінен басқа ене алатын радиация әсерінен жарқырайтын сцинтилляциялық есептеуіштерде қолданылатын радиолюминесценция, химиялық реакциялар әсерінен хемилюминесценция және биолюминесценция, механикалық әрекеттесу әсерінен кандолюминесценция, кристалдарды еріткенде лиолюминесценция, электр өрісінің әсерінен жарқырайтын электролюминесценция сияқты түрлері болады. Осылардың кейбіреулері көпшілікке өте танымал, мысалы, ақ фосфордың жарқырауы хемилюминесценция салдары. Ауа оттегісімен тотығып, фосфор буы жарқырайды. Тотығумен жарықтың химиялық көзі пластик фонарлардың жарқырауы да түсіндіріледі. Бірақ оның ішінде фосфор және оттегі қолданылмайды. Органикалық бояушы мен сутек тотығы болады. Білім-білім ресурсынан алынған видеода сіздер люминесценция түрлерін танысыңыз. Жаттығу орындайық. Берілген люминесценция түрлері қандай қолданылатынын көрсетіңіз. Қай жерде қолданылатынын жаңағы видеода айтып кетті. Сондықтан катодолюминесценция, рентгенолюминесценция, радиолюминесценция және лиолюминесценцияларда мысалдарына не жатады екен. Дәптерлеріңізге бұл тапсырманы орындай қойыңыздар. Оны меңзер арқылы бір-біріне сәйкестендірулеріңізге болады. Егер дәптерлеріңізге орында болсаңыздар, дұрыс жауабын назар аударайық. Дұрыс жауабына қарайтын болсақ, катодолюминесценция ол электрондық сәулелік түтікшеде байқалады. Рентгенолюминесценция флюорография өткен кезде. Радиолюминесценция сцинтилляциялық есептеуіште. Лиолюминесценция кристалл еріту кезінде. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Бұл тапсырмада сіздер формулаларды еске түсіру керексіздер.
бәсекеге қабілеттік табысқа жетудің мүмкіндігі. 11-ші сыныпта сіздер ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындық үстінде сіздер, сондықтан осы формулалар сіздерге пайдасы тиеді деп ойлаймыз. Бек ағысу заңы, Планк формуласы, Стефан Больцман заңы, дененің сәулелену қабілеті, фотоэффект үшін Эйнштейн теңдеуі, фотоэффектінің қызыл шекарасы, электрондардың орын ауыстыру жұмысы, толқындық сан, фотон импульсы және шығу жұмысы. Дәптерлеріңізге бұның барлығын жазып алсаңыздар, дұрыс жауабына назар аударайық. Байқап отырғаныңыздай, барлық формуланы сіздер осы 11-ші сыныпта және 9-ші сыныпта өткен болатынсыз. Бұл жерде жаңадан қосылған 11-ші сыныпта ол бин ағысу заңы, де сіздерге қосылып отыр толқындық сан және фотон импульсі деп айтып отырмын. Бұл формула Стефан Больцман заңын 9-ші сыныпта қарастырыңыздар сіздер. Физикада екі ұлы формула бар екенін, ол Эйнштейн формуласын, Планк формуласын енді сіздер білесіздер. Және дененің сәулелену қабілеті сіздерге жаңадан болып, қалған формулалар сіздерге есте бар. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Бірінші есепте фотоэффектінің күміс үшін қызыл шекарасы сәйкес толқын ұзындығы 0,129 метрметр. Электрондар күмістен шығу жұмысын анықтау керек. Бұл жерде сіздерде екі тұрақты шама берілді. Ол Планк тұрақтысы және жарықтың вакуумдегі таралу жылдамдығы. Екінші есепте фотонның энергиясы берілген 2,7 электрон вольт және толқын ұзындығын анықтау керек. Бұл жерде сіздер халықаралық бірліктер жүйесіне 1 электрон вольт 1,16 көбейтілген 10-ның минус 39 дәрежедегі жоғарғы тең екенін біле отыра, сіздер 2,7 электрон вольтті есептей аласыз. Бірінші есепте егер сіздер шығу жұмысының формуласын А шығу тең H C бөлінген лямбда максимумды алсаңыздар, екінші есебінде сіздер Планк формуласын пайдаланасыздар. E тең HC бөлінген лямбда. Сол жерден лямбданы анықтасаңыздар, сіздер HC бөлінген фотон энергиясы деген формуланы қорытып шығарасыздар. Сонымен жауабы қандай болды? Біріншісінде жауабы F және H, екіншісінде A және F. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Вакуумдық диодта электрондар анодқа 8 мегаметр секунд жылдамдықпен жетеді. Шамның анодтық терминалын табу керек. Екінші есепте катодқа түскен жарықтың толқын ұзындығы 420 нанометр болғанда тежегіш кернеу 0,195 вольт болса электронның шығу жұмысын анықтау керек. Ну әрине сіздер бұл жерде рентген түтікшедегі тежегіш кернеуді электронға көбейтілмесі кинетикалық энергияның беретін есебіңізде бар. Сондықтан сол формулаларды пайдаланып және электрон вольтқа және біз айтып кеттік алдыңғы есепте қалай аудару керек екен соны еске түсірсеңіздер сіздерде келесі жауаптар шығып келеді. С және F және А екінші есебінде А және енді екі тапсырма аласыздар. Бізде қайталау болғандықтан сіздер ұлттық бірыңғай тестілеуге өз бетінше дайындыққа жүргізу керексіздер. Сондықтан бізде iTest көбейтілген тестер сайты бар. Сол бағдарламасы арқылы кванттық физика қарауы бойынша онлайн тест тапсырыңыздар. Кванттық физика қарауын ашқан кезде ішінде қосымша бөлімшелер бар. Сол бөлімшелердің барлығын өтсеңіздер кванттық физика қарауын жақсы меңгерді деп айтуға болады. Сонымен балалар, бүгінгі кванттық физикаға қайталау сабағы аяқталды. Сау болыңыз.